Эфирде Республикалык радиодун огой бөлүгү. Күн жакшы болсун баарлы жолдошлар. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Басылайбыз менин жылларым деп аталган радио берүүбүздө. Бәйли юлдаслар, сөйле тыңлаңыз Солтахан Аджиковтын брек ятауларын. Құдайымға инануым оң екен, Құдайымның ырысқысы кең екен, қоян елі қуанышқа йос болсын, яманлардың яу артпағы бос болсын. Алалықлар ақ қар болып құйылсын, үйіңізге үйкон нәсіп бұйырсын, яңы елді яңы байрам шат болып, ойын бию ер-ерлаған шақ болсын. Озған елдің осалығы кетсін де, қоян елдің қолайлығы келсінше, қаралды қардаш қауып көм болып, Оныкларман неменелер етсінше, қауғалардан ясым аман қайты деп, ана юрек сүйінішін көп айтсын, Құдайымға инанымылар көп болсын, Құдайымның ұрысқысы мол қайтсын. Бәлі елдастар сөйлетіңлаңыз Еркен Юрт ауылынан педагогикалық істің ветераны, жоғары категориялы Эмқарашай Шеркеш Республикасының сыйлы оқытушысы Насыпхан Дауловадың Салехжан Зәляндинің ақында язған мақаласынан бір үзікті. Салехжан Зәляндин 1931-1937 жылдарда өз ауылының 7 еллық школасында оқыған Эм школада құтылғаннан соң 1938 жылда Черкес қаласындағы педучилищеге түскен. Бұл аяқ жазушы онда 3 жыл оқыған 1941 жылдың 19 июньде училищедің оқытушылары жиында Зәляндинге 41 жылдың 19 июньде училищедің оқытушылары жиында Зәляндинге басланғыш колдың халық оқытушысы деген кеспілік дипломды бергендер 22 июньде училищеде оқыған жастылар мен қыздар оқуды құтылу кешлігіне жолланадылар. Келсе келейік деп ескереді яс оқытушы, басымызға бұзлы су құйылғандай ауыр хабарды естік. Сол күн таңда гитлер, фашистлер біздің қыралымызға шапқынлық еткендер, қыралымызды мажаларын өтіп, қауғады басланған. Училищенің қаралдысында студенттер әрі-бері кезінеділер, әрбірсінің ойында енді кешілікті тойлау туыл ауқауға болады. Черкестің абланосы Салехжан Керимович Зәляндинді өз ауылына өзі оқыған школасына оқытушы етіп жібереді. Ана тілден ем әдебиеттан жоғары класстардың оқытушысы Али Узденов қауаға кеткенде сол дәрістерді жүргізбеге Салехжан Керимовичке тапшырадылар. Арасы бір елда озбай, Салехжан Зәляндинді қауғаға жолланады. Салехжан қан түтеген қауғада. Ол Смоленск, Новгород, Витебск жерлерінде соғысларда қатынасқан, яудың бір танкын өзі жүретаған 200 топты ем бірнеше автомашинады уатқан үшін, әскерші Салехжан Зәляндин үшін дережелі даңқлық орденімен ем егітлік үшін медальмен сауғаланады. 1943 жылдың 26 декабрінде қаты соғысты ауыр яраланып, Салехжан Зәляндин алдыман Смоленск, сон Иркутск қалаларында госпитальдерде ятады. 1944 жылдың август айында Салехжан Керимович екі аяғы да сақат болып, туған ауылына қайтады. Қалай болар енді менім, екі аяғым жүрмейтаған әдемнің яшауым, көнім, сывағы мен бақтым, ертеңгі бақтым деген ойлар яры күнде де, қараңғы түнде де тынышлық бермейтаған еділер бұл аяқ язушыға. 20 жасындағы үйіне сақат болып қайтқан, жастың сүйген оқытушылық құлығына бармаға енді амалы жоқ еді. Салехжан Зәляндин 1944 жылдан басылап, 1970 жылға дейін ауыл библиотекасында құлық етті. Әдебиетті ертеден сүйген себеплі, ол қолына қалемді алып Александр Пушкиннің Михаил Лермонтовтың шығармаларын ноғайша көшіріп, ятлаулар жазып басылады.
1947 yıldan basылып, Салекжан Зәлендинин биринчи ятлаулары Ленин жолу сөйлөгөн Огай дауысы газетасынын бетлеринде чыгып басылдылар. Ого яратуучулук демеуди Фазил Абдужалилов М. Пятигорск каласында жашайтаган критик М. Кашырушы Капиева эттилер. Салекжан Кириимовичтин чыгармалары Огай жазуучулардын таң кырлар үстүндө шешекейлен ерimiz, кең жолдор, шолпан деген ортак жыйынтыктарда баспаланып чыктылар. 1957-1964 yıllarda Салекжан Зәлендиндин Караша Шеркеш китап баспасында Ногай тилинде Тогул Йырым Язлык Ерлери орус тилинде Биринчи Ямгыр деп аталып чыккан жатлаулары жыйынтыклары окуучулар сүйүп жолуктулар. Салекжан Зәлендиндин жаратуучулугу темалары жагынан караганда көп түрлүү эмбай. Ул өзүнүн сүйгөн тууган элим, тынчылык, татымлык адамдардын жигитлик кулукларын, тууган жагын, Кавказ табияты акында жатлаулар, жырлар, эмбасыялар жазады деп жазган Фазил Абдужалилов Адымнын адым деген китабында замандасы эм калемдасы Салекжан Зәлендиндин поэзия чыгармалары акында. Ул Эркин Юрт аулунун Владимир Ленин атлы колхозунун 4 даңгыл бригадасында да чыгатылган Боевой листок деген ырги газеталарынын редактору болгон. Олардын бетлеринде жазылган жанлы хабарлар, эм жатлаулар жазуучудун кулук сүйөр, малшы эгинчи аулдаштары тагы да үкөн жетимиштерге даурендиргендер. Көрүнгөндө күннүн жарыгы Асгады ски адамдар, басланады көне элимнин эм көрөсүң сонда сен өзүң ким каякка озуп барганын, ким заводка кулукка, ким кырларга даңгылга, эн сезесиң көңүл толганын. Дейди шайыр басланады күне элимнин деген жатлауында. Салекжан Зәлендин жырлар МСУ акында жатлаулар жазган шайыр болуп да белгилүү. Бу темага өмүргө сени мен жолугу шешекей, шешекейден не бердиң ызлар издеме сени эстим мен сафият деген жатлаулар жазылганнар. Ызлар деген жатлауында мынадай күчлүү өлүмсүз ойду жүрөгүбүз талпынып окуйбуз. Жол үстүндө ак күмүстөй кар жатады. Бүртүк-бүртүк тапталмаган Yolda tap-tap, kol ıslasıp oran öttük. Karda kalan ızdı boran, eş kaldırmay yaup keter, yürektegi süyü ızı sönmey kalıp ömür ötür. Şairdin yolu, elim alma terek, aslıq şaluda, estim men safiyat degen yatalarında anlar şarganlar, olar yırlarga aylanganlar. Салекжан Зәлендин oru şairlardın, Dalmatovskidin, Dunayevskidin şişekeyi, Alimov'tın Yazdaru bizde şeşekeyler, Tuğan El degen orıs halk yeri, Isakovskidin sağ dünyaya belgeli bolgan Katyusha degen embaska yırları, tekstke yuğ etip, manelerin yoymay Ногайшага köşürülgen. Thank you.
Ölümsüz Zir Salihjan Kerimovich'tin köşürüğünde bulay zanğıraydı. Katyuşa, bürlenedi kertte terek alma, su üstüne tuman yayıla, su yağa şıxadı Katyuşa, şıxadı edi yılğa yarına, şıxaydı aytaydı yırın, köngört qara kuslar aqından, eski alıp özü sügün yarın, ondan kelgen pismo aqından. Ek sen yırım, yırım meni barash, qostay uşıp künnin artından pograniçnik yasqa yetip aytash, salam Katya, kızdın atından. Mutpasın ol mendey aşık yarın, emessin, qaytıp ol yırlay, saklasın ol tuğan öskün yerin, a Katyuşa süyüvdü saklay. Bürlenedi kertpe terek alma, su üstüne tuman yayıla, su yağa şıxadı Katyuşa, şıxadı yılğa yarına.
Kalsın bölüğüme El kıdırıp görmegin Yer kaygısın bölüğüme El kaygısın eşi bölmez Elde düşman kumarsa Böyle yıldızlar sülütünlağınız Asan Aymanovsın Konağ süyür ataylar degen yatlağın. Ömür boyu ataylar Konağ bolıp gelgen siz. Konağ alğan ikon sı Dep siz örmet etkesiz. Noğay kelgen konaqtı Dayım sıyman yoluqqan Müsipirdi körgende Ekü göz ayınğan. Yolaşıdı hoş körüp Kırgızken ol üyine Irısqısın mol togüp Ol tırtkan ol törüne. Konağ süyür noğayın Salar şayın bozasın Yürok yerin mol togüp Kolğa alıp dudarın. Şorldan kara kerkeş uralımay Bala bulup kop yürümen uramınan Kavkazdan ineyime kete kalsam Solar uşar mekem uralımay Karağım aylanayım sensin halkım Bir sensiz kün körgünüm dünyam talqan Qolumdı sağa sazıp salgan arpan Menim de kün körgünüm sen arpan Astımda mingen atım buqpa qara Yelesi aq betine qağıra Keşeli ayarıqta men kelermen Şavulde bir tümürsü şıqtara Aqşıba yırtılmaydı kem bolğan son Oynaydı eki aru kem bolğan son Sözümdü saytpay kim qaytayım Gözümdü korumunun sen bolğan son Bəli ulduzlar sonman bizim bugünkü radio berumu sonuna geldi. Yaxşılıqla qalınız.